Алматыға іргелес жатқан Қарасай, Іле мен Талғар аудандарының халқы үлкен айналма жолдың ашылуын тағатсыздана күтіп отырғаны белгілі. Тас жол 15 маусым күні пайдалануға берілуі тиіс. Бұл үлкен айналма жолдың құрылысы басталғанына да 20 жылдан асыпты. 2002 жылы құрылыс 2008-де аяқталады делінген еді. Бірақ әлемдегі қаржы дағдарысы құрылысты тоқтатуға мәжбүрледі. Жоба кейінге шегеріле беріп, 2018 жылы бірақ қайта жанданды. Үлкен әрі қымбат жоба Алматының қозғалысын реттеуі тиіс. Бірақ қолданысқа берілмей жатып, тұрғындардың сынына ұшырады. Әйгерім Ердәулет баяндап берсін. 66 шақырымдық 6 жолақтың құрылысы толық 2 аптаның ішінде аяқталуы тиіс. Тас жол Қарасай, Іле, Талғар ауданына қарасты 14 елді мекен арқылы өтеді. Бірақ олар белгіленген тек қана 7 нүктемен айналма жолға шығалады. Айналма жолдың ашылуын жылдап күткен кейбір тұрғындар қуанышымыз су сепкендей басылды деп қапалам. Бірі тас жол ауылымыздың жанынан өтсе де айналма жолға тікелей кіріп шыға алмаймыз дейді. Тағы бірі жол ақысының құны қалтаны қағатын айтса, енді кейбірі көліктің ауданда тіркеуде тұруы деген шартқа келіспейді. Енді жұмысқа бару үшін мен анау шамалғанға барып 100 метр емес 50 метр де болмайтын бакатқа шықпай анау жақтан барып анау шамалғанға барып бұрылу деген қиын мәселе ғой. Адамдар да айтып отыр, 20 мыңның өзі ол үлкен қаражат деп. Тағы бір көтерілген мәселе ол осы жерде тіркелу керек дейді. Бакатқа прямой түсетін жол жоқ. Сол жолды біз сұрап едік қой. Таңғы 5-те кетеді қалада жұмыс істейтіндер. Кеште сағат 11-12-лерде келеді. Ауылдың өзінде не автобусымыз жоқ. Иә, тәулігіне кемінде 4 сағат кептелісте уақытын өткізетін көптің уәжі орында. Енді оның әрқайсына жеке-жеке тоқталсақ. Алдымен 14 елді мекен арқылы өтетін айналма жолдан бірдей кіріп шығу қақпасын ашуға не кедергі? Бакатқа шығатын жерлердің бәрі ол күре жолдар бәрі. Күре жолдардан осы жолға шығып, транзит көліктерге қаланың ішіне кірмей, Алматыны айналып өтуге жасалынған жол ғой. Жергілікті халықтың сөзі жерде қалмайды дейді жауаптылар. Дәл осы айналма жол арқылы қаладағы үлкен көшелерге бірден өтуге мүмкіндік беретін 5 балама жол салынып жатыр. Абай көшесі, Рысқұлов көшесі, Сайна көшесі, Тілендиева және солтүстік автомобиль жолы 6 жолақты елді мекендерге жүріп тұрысына және кептелістерді қаланың ішіндегі соны азайтуға мүмкіндік береді. Жоба бойынша 2024 жылдың аяғына дейін осы 5 радиалды жолдары аяқтау жоспарланды. Яғни дәл қазір айналма жолдың кіріп шығу нүктелері неғұрлым көп болса, апатты жағдайда жиілейді дейді мамандар. Өйткені көліктің жүру жылдамдығы сағатына 80 шақырымнан баяу 140-тан аспауы керек. Бірінші флоқтан кеш жүрсе, мәселен, көлік жүргізушісі бір камерадан екінші камераға дейін сағатына 140 шақырым жүрсе, 15 минутта жетуі керек делік. Ал келесі камераға ол 12 минутта жетсе, онда 160-тан асырған деген сөз. Бұл камераға жақындағанда баяу айдап, кейін өте қатты жылдамдықпен жүретіндерге техниканы алдап кетуге мүмкіндік бермейді. Яғни тас жолда көліктер бір қалыпты жүруі керек. Енді көп талаңдатқан төлем мәселесіне тоқталсақ, жеңіл көліктер айналма жолда жүргені үшін сағатына 241 теңге төлейді. Егер қалаға жұмысқа таңертең шығып, кешке қайта осы айналма жолмен өтсе, тағы да 241 теңге төлеуіне тура келеді. Ал 16 жолаушыға дейін орны бар автобустар, жүк көтергіші 2,5 тоннаға дейін жететін жүк көліктер үшін төлемақы сағатына 414 теңге. Осылай салмағына қарай құны еселене береді. Жауаптылар мұны халық қымбатсынса, күніне 50 теңгеден шығатын төлем түрінде қарастырып қойдық дейді. Бір айлық көлемде ол 1725 теңге, бір жылдықта 20 мың теңге. Абонементтік төлемді алсаңыз, мысалы 1725, 1000 рет жүресіз ба, 500 рет жүресіз ба, оның шектеуі ешқандай жоқ. Дәл осы жерде тұрғындардың тағы бір мәселесі шығады. Мұндай жеңілдік тек Қарасай, Талғар, Іле аудандарында көлігі тіркелгендерге ғана беріледі. Жауапты компанияда, индустрия министрлігі де мұндай шарт қоймасақ, құйған қаражатты қайтарудың әлегі артатынын айтты. Қаржы институттардан біздер 585 миллион доллар қарыз алдық. Өзіміздің қаражат есебінен біздер 158 миллион доллар өз қаражат есебін қарастырып отыр бүгінгі таңда. Оның қайтару есебі енді мемлекет 16 жылдың ішінде бізге бөліп-бөліп сол қаражатты қайтарып беруге жоспарлады. Осы 16 жыл бойы жолды күтіп ұстау жекеменшік компанияның шаруасы. Тек берешектен құтылған соң ол міндетті мемлекет өз мойнына алады. Бірақ бұл тексеріс болмайды деген сөз емес. Керісінше айыппұлдың көлемі қомақты болмақ. 6 айда мысалы 16 миллиард мысалы шамамен төлесек, біз сонша ақшаны жинауымыз керек. Одан артылып көп түсіп жатса мына жерде, оның бәрі бюджетке кететін болады.
Осылайша келесі айдың ортасынан бастап тәулігіне 40 мыңға жуық көлік дәл осы үлкен Алматы айналма жолымен жеткізілмек. Ал Алматыға күн сайын өзге елді мекендерден ағылатын 250 мың көліктің тығыны қаншалықты басылатыны күзде түтінге тұншығып келген қалалықтар айтар. Әйгерім Ердәулет, Ерболат Қуаныш, Апта.